1 миллиард теңге. Бұл су тасқынан зардап шеккен қарағандылықтарға беріліп жатқан өтемақы. Қаражат облыс әкімдігінің қорынан бөлінген. Қазірдің өзінде Абай, Шет, Ұлытау, Жаңарқа ауданының тұрғындары тиісті өтемақыларына қол жеткізді. Жалпы 2000-ға жуық өтініш келіп түскен. Қатты зардап шеккен Ғабиден Мұстафин ауылының тұрғындары 2 ай бойы бүлдіршіндерін бала бақшаға тегін бере алады. Ол үшін арнайы құрылған қоғамдық қордан 1 миллион теңге ақша аударылған. Сонымен қатар зардап шеккен елді мекендерде тұратын балалар демеушілер көмегімен сауықтыру орталықтарына жіберіліп жатыр. Су тасқынынан кейін 138 бала біздің осы Қарағанды қаласындағы санаторияға келіп, сонда сауықтырудан өтіп жатыр, оқу жатыр. Тағы да бір айта кететін жайт, 10 мамыр күні біз 176 балаларды осы зардап шеккен жаңағы өңірлерден балдәурен сауықтыру кешеніне жібердік. Енді осы маусым айының ортасында тағы да 110 баланы Алматы облысына жіберейін деп отырмыз.